Паласиус да Хомес, Эквадор елінің өкілі, әлемдік рейтингте нөмір екінші, Ляо Гуйфангтың негізгі қарсыласы осы да Хомес. Жолқа көтеруде де 117 нәтижемен екінші болған. Сонымен 135, бұның екінші әрекеті, бірінші әрекетіне 131 дейін серген болатын. Да Хомес, Паласиус дайындық үстінде және бұл салмақты бағындырды. 3-4-3-де бірден бір ауыздан қолдауы тиіс. Дәл солай. Паласиус 135. Неке бұл салмақты бағындыр алды. Сюзанна Валоцка 135 келіні таңдаған. Сюзанна бірінші әрекетінде 132-ні бағындырған. Және бұл салмақты ұстау керек, енді ұстау керек. Және төрешілер қандай шешім қабылдар екен. Негізінде енді қабылданды. Бұл салмақ алынды. 135. Колумбия. Әзірге екі сайыстың қорытындысы бойынша 240 бұл спортшының еншісінде бар ұпай. Егер 135-ті бағындырса, тағы плюс 3, 243 болайын деп тұр. Өйткені мұның алдында 132-ні алған. Енді бұл жерде қосымша 3 келі қосылды. 135. Санчес Перинан мінекі қолдау бар. Жанкүйерлердің айғай шуын естуге болады. Соңғы әрекеті осы жарыста, өйткені осылайша жарысты қорытындылайды Санчес. Бірақ көкінішке қарай 132 мен ғана. Ия, үздік нәтижесі 132 келі болып қалады. Және мінекі сайтыны амашығады. Мысырлық спортшы 135-ті бағындыр алмаған 136 әрекет жасап көреді. Плюс бір келі. Әрине оңайға соқпас, бірақ қолынан келеді. Сайт Неама қанша дегенмен Африка қорлығының үздігі. Сонымен қазір көреміз. Нима Саид, Фахми Саид толғаты жөні. Жүз отыз алты келі. Және бұл салмақты бағындырды. 136. Саид Неама мінекі. Жолға көтеруде Саид Неама төртінші болды. Бұл жолда сол төрттіктің айналасында болам, әлде үштікке кірем, әзірге белгісіз. Дегенмен нағыз қызықты тартыс сәттер енді алда. Қалында Виберт Катерин Элизабет 133-ті бірінші әрекетінде бағындыра алмаған. Виберт одан кейін 133-ті көтерді, ал енді үшінші салмағы 137. Сонымен көреміз. Бастамасы жаман емес, мінекі. Және 137. Бұл салмақты алды. Виберт Катарин де жарысты қорытындылап отыр. 244 келі. Ривес Оливиалин. Егер бұл салмақты бағындыратын болса, онда үштікке енуге үлкен-үлкен зор мүмкіндіктер бар. Ривес Оливиалин. Сонымен жауапты сәт. Жауапты сәт.
Және Ривз Мінеки бұл салмақ теңсерді 138 келі. Тамаша нәтиже осылайша қос сайыстың қорытындысы бойынша 249 деген нәтижені көрсет. Паласиус да Хомес Мінеки. Эквадорлық спортшы 138 келіні таңдаған. Алдыңғы салмағынан плюс 3. Жиз отыз сегіз. Және жиз отыз сегіз келіні бағындырды Паласиус. Тамаша нәтиже 255 келі жалпы екеуін қосқанда 117 жұлқа көтеруде, 138 серпе көтеруде, 255 бұл кем дегенде екінші орын деген сөз. Володска Сюзанна сайысты қорытындылайды 138 келі. Бұл жерденді қолдау керек болып тұр спортшыға. Сілтембірдің қасына бір жақындап қайтадан айнып қалғандай көрінген. Міне Брайан алып келді және еңсере алмады бұл салмақты. Соливия 140. Демек Рив шығады деген сөз. Өйткені Ляо 143-ке көтеріп тастаған. Ярис Оливелин 142 келі, 249 әзірге үздік нәтижесі. Егер осы салмақты көтерсе өз үшін бір зор жетістік болайын деп тұр, бірақ та бәрібірде үшінші орынмен ғана шектеледі деген сөз. Өйткені қос сайыстың қорытындысы бойынша Паласиус да Хомастан 6 келіге алып келеді. 6 ұпай. Виберт Катарин енді Ақыштың алғашқы нөмірлі спортшысы 137-ні көтерген, ал Ривес екінші әрекетінде 138-ді көтерген еді. Сондықтан осы Ривес осы әлем чемпионатынан кейін Ақыштың нөмірі бірінші таңдаулы спортшысы болуы мүмкін. Осы салмақта қыздар арасында 142, оған бағына ма әрине 142. Ривес Оливия Ли мінекі Ақыштың спортшысы осылайша. Бұл бәсекеде үштікті түйіндей алды. Тамаша нәтиже көрсетті. Ривз Оливия Лин. ...268 деген үздік нәтиже көрсеткен әлемдегі нөмір бірінші спортшы Ляо Гуйфанг. Әлі шықпаған Гуйфанг отырды жаңалы бер демалып. Дайындалып, әліптің артын бағып, қарсыластарға қарап, және қазір осы бірақ рет көтеріп ақ чемпион болуы мүмкін. Өйткені ең жоғары салмақ осы Ляо Гуйфангта 143 келі. Дәл солай. Және 263. Әлем чемпионы бұл Ляо Гуйфанг. Германы бағындырған. 120 бұның өзіндік рекорды. Ал енді Ляо Гуйфангтың серпе көтерудегі үздік нәтижесі 148 келі. Қазір енді екінші. Әрине асықпайды. Танығып алғаннан кейін барып. Асықпай ортаға шығып, осы салмақты бағындырып көруге тырысады. Жүз 149-ды таңдаған екен бірден.
бірден 149 келі. Бұл енді рекорд, жаңа айтқанымыздай. Қазір енді мінекей қытайлық жанкүйерлерде өте жақсы қолдау көрсетуде, әрине маңызды сәт екенін түсініп отыр. Сонымен 149. Бұл салмақты көтере ала ма? Бұған дейін бұл салмақты бағындырып көрмеген. Енді ресми сайыстарда. Дегенмен бұл жолы еңсерді, және 149 өзіндік жаңа рекорд Ляо Гуйфан үшін. Қос сайыстың қорытындысы бойынша 269. Ляо Гуйфан. Ляо Гуйфан бұл спортшы Қытайдың қоржынына 5-ші алтын түседі деген сөз. Жалпы командалық есепте Қытай 9 медаль еншіледі. Бірінші орында 4 алтын, 3 күміс, 2 қола. Екінші орында Таиланд, 2 алтын, 1 қола. Үшінші орында Колумбия, 1 алтын, 1 күміс және қола медаль жоқ. Бір қола медаль алған Өзбекстан, Венесуэла, Мексика, Ирак, Армения спортшылар бар. Түркия спортшылар 2 қола алған. Одан кейін Украина, Нигерия, Мадагаскар, Оңтүстік Корея спортшылары бір-бір күмістен алған. Ал үздік үштікке таласып келе жатқан Колумбия, Италия, Вьетнам елдері. Сонымен Қытай елінде енді 5-ші алтын деуге болады. Ал қазір жаңа рекорд орнатыла ма деген сұрақтың жауабын білеміз. Ляо Гуйфан. Және 153 келі. Ляо Гуйфан 153 келінің бағындырып 273 деген осындай бір рекордты көрсеткіші орнатып отыр. Азия чемпионы 2020 жылға. Экранға зер салыңыздар. Ляо Гуйфан 120. Бұл енді жолға көтерудің нәтижелері. 120 үздік нәтиже. Паласиос Дахомес 117, Ривс Оливия Лин 111. Және дәл осы реттілік, дәл осы спортшылар серпе көтеруде де осы реттілікті сақтап қалды. Ривс Оливия Лин серпе көтеруде. Жоқ, керісінше серпе көтеруде Ривс Оливия екінші орын алған екен. 142. Ал Паласиос Дахомес 138-ді алды. Ал бұл енді жалпы қос сайыстың